Теміртау қаласындағы металлургиялық комбинатта болған өрттің себебін анықтау үшін инвестициялар және даму министрлігі жанынан арнай комиссия құрылды. Естеріңізге сала кетейік, өткен сенбі, қарашаның 10 күні, кешкі сағат 8-дер шамасында конвентерлі цехтің сыртқы жанындағы газ құбырынан өрт шыққан болатын. Тілсіз жау оттегі цехынан өтетін 3 құбырды және цехтің қабырғасын қиратқан. Қызыл жалынды ауыздықтауға 34 адам мен 8 арнайы техника жұмылдырылып, өрт 2,5 сағатта өшірілді. Оқиға кезінде цехтің жұмысы уақытша тоқтатылған еді, қазір комбинат жұмысы қайта жанданды. Ең бастысы, апат қаланы жылумен қамтитын нөмірі 2-ші жылу энергия орталығының жұмысына кедергі келтірмеген. Ал апаттың салдарын жоюға шамамен 3 аптадай уақыт керек, дейді компанияның атқарушы директоры Вадим Басин. Оның айтуынша, төтенше жағдай кезінде 5 жұмыскер зардап шеккен, абырой болғанда жарақаттары жеңіл. Бірінің саусағы сынса, 2 адамның қолын тіліп кеткен, енді 2 адам басынан жарақат алыпты. Қазір барлығы да үйлерінде алғашқы медициналық жәрдем көрсетілді. Біз үш бағытта жұмыс жасайтын боламыз. Ең әуелі комбинаттың жұмысын тоқтатпауға күш саламыз. Екінші кезекте газ құбырын қайтадан қалпына келтіріп, іске қосамыз. Үшіншіден апаттың себебін анықтап, салдарын жоямыз. Қазір барлық жерде тарап жатқан жарылыс болды деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Цехтағы құбыр жарылыстан емес, қатты толқыннан қираған. Дей тұрғанмен, төтенше жағдайдың нақты себебі тек комиссия жұмысына соң ғана белгілі болады.